Жалпыңызға сәлем, құрметті көрермен. Бүгін сіздерге самсадан да оңай жасалатын әрі ерекше дәмді тағамның түрін ұсынамын. Оны бір жасағаннан кейін қайта-қайта жасағыңыз келеді, әрі отбасыңызға да ұнайтынына сенімдімін. Сол үшін видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге жасап көріңіздер. Бізге қажетті ең басты қоспа ол тауық аяқтары. Менде 7 данасы бар, соны пайдаландым. Одан кейін дәмдеушілерді қосамыз. Мен бұл жерде тұз, қара бұрыш, паприка және тауыққа арналған дәмдеушті пайдаландым. Сіз өз қалауыңызша қоса берсеңіз болады. Одан кейін майонез. Барлығын қосып, тауықтың аяқтарын маринадтау үшін араластырып аламыз. Майонездің орнына соя соусын да қолдансаңыз болады. Енді осы тауық аяқтарын маринадталу үшін 1 сағатқа тоңазытқышқа салып қоямыз. Енді 1 дана пиязды алып, майдалап тураймыз да тұз сеуіп дайындап қойып қоямыз. Ол бізге алдағы уақытта қажет болады. Одан кейін 1 дана жұмыртқаны сарысы мен ағын бөліп алып, 2 ыдысқа салып қоямыз. Бізге сарысы қажет болады, ал ағын басқа жаққа қойып қоя саламыз, оны да алдағы уақытта пайдаланатын боламыз. Жақсылап маринадталған тауық аяқтарын қызып тұрған азғантай майға 2 бетін қызартып, қуырып аламыз. Бұл жердегі мақсатымыз тауық аяқтарын толыққанды пісіру емес, тек 2 жағында қызартып, аздап қана қуырып алсақ жеткілікті. Енді қамырын дайындаймыз. Мен дүкеннің дайын қатпарлы қамырын пайдаландым. Негізінде қатпарлы қамырды үйде де жасауға болады. Бірақ уақытты үнемді пайдалану үшін мен осылай дүкендікін пайдаландым. Дүкеннің қамырлары самсаға арналған бөлек-бөлек кесіліп қойылған. Ал оның біреуі бұл біздің тағамымызға жеткіліксіз. Сол үшін мен екеуін пайдаландым. Яғни 2 қамырды біріктіріп, 1 қамыр жайып шығардым. Осылайша тауық аяқтарының саны қанша болса, соған лайықты сонша қамыр жайып шығарамыз. Менде 7 дана тауық аяқтары болатын, сол үшін 7 қамыр жайып дайындап алдым. Қамырымыз толыққанды дайын болды. Енді осы қамырға жаңағы дайындап қойған пияздан азғантай ғана салып, үстіне тауықтың аяқтарын қоямыз. Яғни 1 данасын қойып, оның ұшы күйіп кетпес үшін осылай фольгамен орап қоямыз. Бұл бір жағынан тауықтың аяқтарын күйіп кетуден сақтаса, екінші жағынан дастарханда да өте әдемі көрінеді. Енді қатпарлы қамырды видеода көріп тұрғаныңызда етіп, әдемі етіп түйіп шығамыз. Жасалу жолы есіңізде жақсы сақталуы үшін тағы да бір көрсетіп жіберейін. Барлығын түйіп дайындап алдық. Енді осы тауық аяқтарын противенге пергамент қағазын төсеп салып аламыз да пешімізді 200 градусқа қойып қыздырамыз. Пеш қызғанша осы тауықтың аяқтарын қатпарлы қамырдың бетін жұмыртқаның сарысымен толыққанды жағып шығамыз. Жұмыртқаның сарысына азғантай ғана сүт қосып жіберсеңіз де болады. Әдемі көріну үшін бетіне мак немесе кунжут сеуіп шығамыз. Мен мактан септім. Мінекей 40-50 минуттың шамасында тауық аяқтарда пісіп шықты. Өте дәмді, иісі деген бүкіл бөлмені алып кетті. Ал дәмін көрсеңіз, 1 рет істегеннен кейін тағы да істегіңіз кеп тұрады. Ең бастысы жасалу жолы самсаға қарағанда оңайырақ жасалады. Ал дәмі самсадан 2 есе күштірек, дәмдірек болып шығады. Сонымен қатар өте тойымды тағам. Қонақ шақырғанда да ұялмай осылай жасап дастарханыңызға қойсаңыз, қонақтарыңыз да риза болатыны анық. Видеоны соңына дейін қарағаныңызға рахмет. Егер сізге осы видео ұнаса, лайк басып, пікіріңізді жаза кетіңіз. Алдағы уақытта қандай тағамдардың рецептісін көргіңіз келеді? Комментарийға жазсаңыз, мен міндетті түрде жауап беретін боламын.
сіздермен болған Замира.